Ресейде референдумда дауыс беруге арналған 5 учаске ашылды. Қазақстандықтар Омбы, Қазан, Астрахан және Санкт-Петербордағы бас консулдықтарда, сонымен қатар Мәскеудегі Қазақстан елшілігінде азаматтық міндетін орындай алады. Референдумға қатысу үшін 900 адам тіркелген. Дауыс бергендер арасында студенттер, Евразиялық экономикалық комиссия, ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымы мен коммерциялық компания қызметкерлері бар. Я думаю, это важно для... Бұл референдум әр қазақстандық үшін маңызды деп ойлаймын. Әрине, әркімнің өз пікірі болады, сондықтан бұл өз ұстанымыңды білдіру үшін үлкен мүмкіндік. Правильное, важное решение. Осындай мәселелер бойынша референдум өткізу өте дұрыс және маңызды шешім. Осы тұрғыда халықтың пікірін білген абзал. Елшіліктегі осы учаскеге таңертең ерте азаматтарымыздың көптеп келіп жатқанын байқадым. Адамдардың келіп өз ұстанымын білдіргені бәріміз үшін маңызды.